Ассаламу алейкум бауырлар, егер сіз біліп жүреміңге жазылмасаңыз, онда міндетті түрде подписаться деген кнопкасын басыңыздар. Егер сіз біліп жүреміңге жазылсаңыздар, алғысым өте шексіз. Және де лайк басуды ұмытпайық бауырлар, өтініш сіздерден. Лайк бассаңыз, сіз менің еңбегімді бағалағаныңыз. YouTube видео сабақтар деген видеоны қарап шығыңыздар. Әрине, өзіңізге керекті сұрақтарға жауап боласыздар. Плейлистте сіз канал қалай ашады, қалай дамытады, просмотрға қанша береді, YouTube-та қалай ақша табады. Осы барлық сұрақтарға видеомен жауабын таба аласыздар. Канал ашып білеміз, ава салып білеміз, значок салып білеміз, енді оның настройкасына мән беру керек. Аваның үстіне творческий студия YouTube-ке басамыз, настройка дегенге басамыз. Бұл жерде сіз алдағы уақытта YouTube-тан ақша тапқанда теңгемен немесе доллармен көрсететінді қалдыра аласыз. Әзірше сохранить баспаймыз, келесі. Каналдың атын ауыстыруға болады, және канал ключевое слово. Адамдар поискке жазғанда сіздің каналыңыз ключевое слово қысқа нұсқа жазып кетесіз. Страна Қазақстан таңдаймыз. Расширенные настройки кіреміз. Егер сіз подписчигіңізді жасырып қойғыңыз келсе, онда галочка алып тастайсыз. Көрсеткіңіз келсе, галочка тұра беру керек. Бұл жерде логотип, яғни осы жанында видео көргенде сіздің логотипіңіз болады. Размеріне мән беріңіз және 1 мегабайттан аспау керек. Загрузка видео, описание автомат түрде толып кетеді. Атада толтырсаңыз автомат түрде видео салғанда компьютерден осы жерде автомат түрде өзі жазылып кетеді. Енді описаниені өзгертуге болады, ал аты әрқашан әртүрлі болады кез келген видеода. Теги де солай автомат түрде өзі жазылып кетеді. Осы жерге ограниченный қосып қойыңыз, мен айтқан бірінші видео саласыз, тексересіз, подсказки, ключевое слово барлығын толтырып болғаннан кейін открытый қыласыз. Ограниченный доступта тұрсын, расширенные настройки де осы стандартный лицензия тұра берсін, категория көбіне сіз видеоны қандай категорияға саласыз, соны таңдап кетуге болады. Мысалы, образование деймін, язык видео. Егер сіздің видеоңыз әртүрлі болса тілде, онда таңдамай қойыңыз. Казахский таңдадым. Этот контент никогда не транслировался по американской телевидению, таңдайсыз. Разрешите все комментарии, барлық комментарийлер бірден жазыла береді. Немесе барлық комментарийларды проверкеге кетіруге болады. Видео салғанда комментарийларды өшіруге болады. Показывает оценки видео деген, лайк, дизлайкты жасырып қойыңыз келсе, галочка алып тастайсыз. Сообщество 41. Адамдар жарнама жасап кетпеу үшін осы жерге отправлять комментарий со ссылками на проверку дегенді галочка қойыңыз. Модераторлар тағайындауға болады, одобренный пользовательдерді салуға болады осы жерге. Оның ссылкасы болу керек. Заблокировать дегенде осы жерде сіз егер подписчикті блокқа салсаңыз, осы жерде спискіде тұрады. Арнайы сөздерді проверкеге кетіруге болады. Настройки по умолчанию деген, мен айтып кеткен комментарийлерін барын проверкеге жасауға болады. Обсуждение де дәл солай, обсуждение өшіріп тастауға болады. Спам сөздерді проверкеге салуға болады, мысалы, осыны галочка қойыңыз, болды, сохранить басыңыз. Әрине, бұл менің настройкам, сіз өзіңіз алдағы уақытта өзгерте аласыз. Другие функцияда плейлист аша аласыз, прямая трансляция деген бар, монетизация ол алдағы уақытта, статус и функцияда видеоға значок қосқыңыз келсе, подтвердить деген шығады. Біліп жүремінде бар ол видео.